Ütöki henen bühen firge saha sere informasyonu bir yületin sağalır. Studiyağa İvan Yakablevlelibin mağnay biri sürün çahattan bilsin. Amma Luhugar Börak Sanal Ben Bolugur Nehliger Qazda sılgını tarttılar. Tiksi Mora Pordun sörgüter tuğunan kapsettiler. Üle bulan Akbardağına Artikal Ustargar tahağı tikseri bille türgetiye. Jokuskayga elbek oğlu ağıyal ol borun tögürütçü büyülen ulusağı xananda taqsar sirdere soğuk bolla. Pokrovskay dır suol 13 kilometr gar bar mölteğtük sanarar oğlar oskolalara sana ebiyekke köhü. Bülülü hügar aspıt sayın ardahta bolan otur xoduhalar uga baran ot bılana tolbatağa, onun bayılgı kıstık oroyuğuna ustuk bolla. Amma Luhugar Börak Sanal Ben Bolugur Nehliger ol 10 sılgını tarttılar. Nehliketi Arday Ahılahtarı Sonordohor üst brigadini teridiler. Bulçutlar Börak Solun üreten Xanan Xoyutuk Sılcar Sirdergar Kapkanı urdular, duhağı ittiler. Mansarge emis Nehliger emiye Börak Sana Elbebitin belitiller. Olum Kül Uçastagar Börölör Çahına John Sılgıların tarpırtlar diyen ihtinleriye emiye bar. Ulu sürdünen opsaya birhençe böre bar diyen bulçutlar eteller. Ekologiye lühetlerin keten körüllerinden acırga kıl, usmaya itine menge kanalastır itten kirellere bit. Tahmin problemi olay hedevi bulabiyy. Bulugur bulur, onu olum kül. Onu da şirayı vallar. Böyle bir. Bulugu olat o ebek bahılgıt adanlar. Biz brigade terliğinde bulçutlattan, onu da o sılgıtlattan. Onda mi toluk doktor ba. Ona to bir inspektör mi regulüre kıtıla ut. Ben hılayta. Ula hadi ut bera. Ona to bil. Bu bil hıga üs bultanda. Семен Дежневка намыц культура мунну нәрбән албыт отут түет онна отут алты саста қаңалы салоқ тақтырын тұттылар. Мантан бір уар балана чәрде суттан асыл жібіта білінден. Вандализмға бұрыдан аржон ақсыны хүрбалта күнігер ити әргін бар ресторанға иен хан баран үлелеріттен анал инструмені лан памытынығы әрбе біттер. Білген бұстақ кәмге изоляторға қайыр тұхынан бопруху тұрораллар. Владивосток Корак канал байына жайыға ыңырылыбыттарға көмені волонтердар бұстала соғыталар. Бәлдетер білген госпитальға сытар бір дойдулақтыргар сақалы ағы үйелі бұхаран тексерәлер. Қолыбыра волонтер Елена Кириллина бұста қомур сағаланатын кытта араз гуманитарны көмені түмен тұстақ сірге ұйта тұрар. Онтын білген бағырбыт байыстары бөбедігер. Onun volontördar çakçı bu anal bayına ceyi kemigar olus duhalağ, tümsülağ, jon bolalların öste tögül dakastatılar. İyi bilgün bayına çakçı kala hırıttı büt, onunla kastağını gospitaller gengin hırıttı büt, adırslarından keriye hacaran büt, eçey bit hallatlarga doydu bututtan kelbit. Kevayi sabato algısta halacı bir halı otomututtan mor singin tarhatalatı vut belakta telatı vut oğlatlar yördüler ağay halı astarı nahtuvutlar ağay naha mahtanallar bir hüle vut naha nadalak evit onna bilgin man kahoktok potakpun usuriskayı gösediyana diyen bar manna mariyana diyen bar Vladivostokka onna представительство Якутии на Альбахты көмілі. İkinci hürbe üstül döydüğü huyacı sılınan belirli bir tem. Tatlı Luhun Aloğtoğu, Rusya ve Rakritin Tuyguna, Sakha Respublikatin Tüylağı Çutala, Tördüntan taqsa sıl oğuları huybut Maria Kolisova ürünatçilerin kıtta örüyü bilse körse olurur. Sübe sorgu bolar. Мария Николаевна теребит онна сүрбет үетсіл иілен сағылан үлелеппит, оғоғы түребіт тұлға тапталы еңерер сүрер бичер жоғыры сайыннарар, қырағаттан қынаттанан аяр сүрер әйгелемет кіргіттарын кітта алтығы қардарыта істің өріне қалар саңа саналары сағар. Мария Николаевна бір тапталлақ өрене ачыда Александра Постниковалдығын бәйлері тәлеріне кіттіға смос болан бәлер екі кінігіне бәчәттетен тағар бұттар. Өскөтін біле осқол ағына ұчуда олына өрене ачы сығына бары болғаны білген істің жөгелі кірдікті болып өт. Өтеу сүбәеттім,
Олохомандык сиддев ким булатлады. Кырага олук болбут карбалах кымнарыгар сиетен киллерен тыл абылыр күйүнен умсугуп бут үйрөнөчтө Оксана Андросова кохон комогой долгунугар умсар ийилек сакатылын учутала. Огону хуюга отутус сылыгар үктенми Оксана Прокопьевна учутала бир иделеге ага сүбэхете Мария Николаевналыгын суруяр айылгыларынан сеңэрер эйгелеринен эңирделлере элбех. Анын де Мария Николаевна Колесова бары өттүнен сахатылын сайдарын тугугар. Билинге дири саңа сахтары арыйса олох билинге олох тетиминен теңге камасылжар улахан учуталым үтүсү бехетим болар. Кыраларын 35 сылыгар шууралыгын оголор үлелери нардан ахтыларынан титерен оскула кемегер эргитер жоон кенигени тааран тураллар. Бу кенге таксыбын кенне олор хүддагын өлбүттере. Мен бем даган оттум бу кенгенден олоробун, бу кенге мен агам мен билим эле гейчер куддуканы бин. Мария Николаевна үйрөнөччүлөрө кырхага чугастык алтыс пут оголоро олокко ситихилериттен сакалды куттактарыттан кихи кихите болан аят ута сылжалларыттан истиңник иситтен үйөрөр. Онун олоробун деп куддук эхе кимдер то кахыты ахтакна до телевизор до кэддакна жолу олорум. Яны ситихилериттен олок үйөрөн ол күн буросту мен хага жоллак ке ок болдум. Оскуолана нэрэ муңурданмакка күн батчатагар гири ухуячи үйрөнөччүтүн жылкатыгар ис сүрөхтен кыхамнытын, үйрөнөччү учууталыгар жинчакчы истин сыгынын Мария Николаевнала колобурдарыгар көрөбүт. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сака телевидениете, Та-та. Текси мора пордун тухунан Илдархан кытылак муня карыттылар. Бу социально-экономический солталага биекке үлө хамнас тетемирдегине артикал устаргар тагагы тексери роскота биллетчи. Итенне ходугу мора солунан сыры чөлгөр түһен тагагы тейи тагы тетемири. Мансерге порт оборудованиятын саңардан бердекка бу эңер өрү саннын дириңетер үлө сагаланы. Bu sorgu sitiherge federalne biedemistibeleri ona bödön sudarstvonay korporatsiyalary kıtta ülelehek bitin adı den Aysı Nikolaya biletetem. Ona te sorudagı brabıtılstvaga berdi. Oğay makkanalla gösse bir tutu jendeydi. Holkurduk Pokrovskay dır sol 13 kilometrgar mültöktük sanarar oğulur ganammıt internat oskola sana ebi eki köhen taksıga. Tutu sudarstvonu çağınay terilte uopsay sorgunan oğuhulunna. Etenne Ayep Kapital Kampanya uratı brayektan barı usloviyeni teriydi. Beldeter bögunardan toğur konteynerderi tururdu. Uğun zinniges körüdürder kıp-kırağız klaster, uyan ardıdan orduk kemusata, manlık balığınyağa möltöktük sağırar oğuları üyereti uhuyu, anı çınqa ular yer. Barı suğa uantan taqsı konu qalım, sana sırdık internat oskola ana teletçi arılları. Direktör Anatoly Fyodorov lampaları tıktaran internat kostorun bir keriyer. Manlık sırdık egeni urut karagar oyulur ere bollağına bilgin jin çakçı bollam. İnternat süs mesteleğ üst mendimenden kırgıtlarga volatlarga kostor anır tastargar anal oğulak surukları ilbitter. Oburu duvanyaları turur buttar. Tabastan turun kolubra olur bu mantan. Tahinde taksavakar harada skola değildir buladı. Onun skola bazatı naktıvay zalan ustuluyum var. Spor zalan var. Tolur to hanallar. Orkotur onu kırk soğutu. Onun ton imine bildilen bir oğulur beylere kosturgu remi proyekt dağıtır. Baspadat onlar beyler tohunan proyekt dağıtır. Onu tüydürün toluru olaqa kendilerin kırk yüksketi. Sana internat kostorgar oğulur üstü türtü bolan olur oğtıra. Mebellerin tanığı sabı samarı korattan ağılbıttır. Bilgin mültöktük sanarar oğulur oskolarıgar sürbetten taqsa ulustan kelen üreneller. Oğuz çeken çebdik durubay bolun den internatka medizinske blok teridiler. Onda nevrolog, terapev onda tiz birağı ülelektere. Ana minence bu tiz birağıgar kabinet teridiler. Onda oğulur durubayların ona bu tizlerin keten kürektere. Ona bilden duran bu toqpar oborudovaniyata barıta anıgerde bilge
эппетир. Сүз биен местелек оскола эмие сандаран үлехиттер үйрі көте сотолылар, суялар, тутатчылар кыханан ыпсарбыттарыттан астыналар. Холобыр манна уалаттар станоктарға уханықтыра. Бир маннык технология кылаға кыргыттарға туспа бар. Атын предметтерге дағаны тупсағай кабинеттар, оғылыру кетехер курдуктар. Өсе бир кихи сергир сире улахан библиотека. Онтон эркиннергер оғуарт кергеллях актавай салаға сымнағас кирейлелері кеккелетчі уруақтырам. Бу осколы интернат сударыстыуаны чағынай терілте кыттығас күйінен селіге сітті. Конкурс білдірілді мен экономике бу осколаны тұтуға. Сүйтбі ғылаққа мұсыштарғар конкурс кайлағынан Альянс Альфа ден болбыта. Бұл ұлланы бұл ұл тәрелтені кітті, частны партнеры кітті, проектирование, экспертиза, тұтуыта демет, дағырдақ бұл генподряд. Оның бұл генпроектировшы, генподрядшік бұл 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 объектка. Атын осқолылар тұт, қайдақ тұтылда тұралыларын, саңа сүйрәнер келелерлерін бартын, үйретін көрімет, актывай зала, библиотекатын ихе, спорт зала, логопеды кітті ұлан үлілі специальный мебельдер баллар. Онна қас кабинета, бұмын коридор айымы, саңылы иддебілінен бұланы, олық иддебілінен дизайн ден келдерімет оңырды бұл. Тупсағай тұтуға күнкібей ие Наталья Данилова бүгін аң бастан үктінен үтіе соның төреппіт комитетігір кепсәрі тетейір. Наталья барыта оғы тұхаден оғылып тұттан үйерер. Өсі уала Эрхан Толкуйдабыт оскола жарылыға кейін серге көстіріктен астынар. Ол күрдің бұл коридордар, да, класстар, актавай зал, физзал, ол үш үшігейдік. Үңі күтті сөпті бәген қолы бір барытты ұңы қолы бұта. Ол әбеттер бары өттіктен тұққойдан де бұл осқолы тұтылы бұт әбеттен қолы бір мен ол үстен керексі көрдім. Оғыларға табығастақ әйге тағыржы әме сатылыр, қазда спортивный бұлағаққа сыңялан түхілгетем. Әтергі дылы үйерінәтшілері тардар ұғыр, онна сайынырар ғына оңғылан, сатыру осқолы интернаққа алғыз түхіға алай ленте кірілігі. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Жекускай. Усалдан лугугар кетенче хүрбе үс сыл инфраструктураны сайыннары сылынан билдерилибитем. Онуха мүрүнехлигин жалтата сөптөк буланылынан бюджетин аттаран үлелиган. Ол курдук 16 улуса өрөмөнөнөн ус үрөр бетон канабалары оңруктурам. Чахна жерлери ИТТ ситимигер Холбурга месүрүн болгонто урулду. Ол чарчитнен бороғын селенетін арға түгір тұтылуқтақ 2 қошу олнай бір айығын экспертизатығыр ұлсықтырам. Мұнда ба бүхілеген онна радио тұмыл түйелбені ететеге қолбан сағылықтырам. Бұ бороғын бүхілегер Запаттен бұ фонса дейсері Ирфамин жылға нөңі көтеріндай бір айыға білеген экспертизатығыр. Ол бұл түміктен әне бұл ғып жұққа тәліптен күтті үділіңіз бұл еміні ететиво проблеме бүйірді олған олық болықтақ ден. Бұл аңғы тұрар, онатын бұл арға бөріп бітер бұл жағанай секторіме, жағанай жәдері қол бүгіме бір олған олық болуын. Онатын бұл ете вопростыға күйіс келсін үділіңіздің бұл ғызық. Бұйыл 13 ұлысқа сир ұчастығын үйеретер келім кадастырыва үлі барыға. Ол етінен тұханнақ үліхеттер сир ұчастығын қыраны сатын бұхарықтырам, капиталынай тұту тұрар местетін чөпчулықтырам. Ухайба сир ұот кадастырыва үшокқа тұрбұтын бәрі беркелектірам. Сыға қалты тақсыбытын тұратықтырам. Бұ үлі федеральный онна республиканскай программан өңі ұтылығам. Оннанан 4-2 миллионттен тақса өпкерілігам. Сыр ұот бапруғығар нам ұлуға лоқтақты қылсан үлелерін тұханнақ үліхеттер белетілдер. Бәрәдіктәйін түмігер ұлысқа 4 миллионттен тақса сумма барғырбыттар. Оны 500-13 әлбі қоғылағы ғылға сыр ұчастығын бұған бербіттір. Жокускайга элбек оголоо хыыл олборун төгүрүүчү бөлөн улусага хананда таксар сирдере суук болла. Эрде кире такса сылжыбыт ааннарын темир илиинен саба бөлөтилер. Бу кыхалга үстө 2014 жылга көрөйбитем. Ол сагана ыыллара кихи таксар сууларын атыылан бас билиге суруйтар быттырам.
Аспыт сыл сетенитигер кураттағы суд 3 сыл устата ғылы оларор участагынан сылдың ден бұхар бұтам, олар әрі 90-ні 10-ағыз күнігер үрдікі суд ити бұхарыны көтірді. Онын сметанинар джекерген ол бордара 4 түттен бөленен, мағағынға да үләлі бараллара да усты күрді. Кыра оллара дұрубетінан ағағырар болан сатору-сатору реабилитационы кейінге бараллара ме урайды. Бәл сухал көме масыната сатан келбет боллам. Джекерген ара стерилтелерге сылжан тұрорса сатабыттарын хин кейінді күхам матақ. Быста охрен ытта батар батар херо. Милин киниттен зависит олок бут. Если калитку закроет, профлис аптаганы уже всё кадакта так боп. Мин физически через заборка ыттырга мог оглор бунун марата баполлам. Аре келген мер ыдыннаганы наганы икки ворутыны. Блин, пока что-то первое время надо хотя бы сервитут полагать, чтоб там проходить беспрепятственно. Бүлүл хугар аспыт сайын ардақтағы болан оттур қадуғалары ұға баран от бұлана толбатағам. Онын бұйылғы кыстық ройыңа ұстық боллам. Білігін оту тастан тейге үлі барар әрі-әрі өрі сұңор сұлтарын әлектерге ұлақан ұйықтақ техника тиер қыға соғы болан кәкке күчімеғайы өскеттен. Бүлігі кыстық қамытын сейлі келер материалға көрін. Тағығар нәйлегер күн бүгін 6 сүрбі 9 ынақ сүйі 10-на 3 сүрбі 1 сыспай селі ақыстан тұрар. Манна тұғы қағайсыватынан жарықтанар Джон, аспыт сайын ардақтақ жыл болан отто ғынғы ғырықаттары көрсен, кәтік қағайсывалы ақтар сүйі ақсанын атчатан тұралылар. Бұл рүңіз ол ғырықанның қасты, сайыны бұл ардақтан, сердер біт ұға барыннар, солар біт әджанан, Джон сүйген отто ауатадағаны, онлыққынан, Оттур хүрдер бириттен бейханниккера бұрығынан оттан қалылар жоннар. Кыстыққа олағая қоттақ боланнар отпаға қаста атылдылар жоннар. Бұлырын ханға жылдынене отутағы стоннан қаста ауыттар, атылыс бұппыт, ханғала сұлығыттан. Антон бұл ханға жылкенттен 15 тонна қастынан тұр, өсі келіқтіақ. Қодуғалар ұларын түхәрі, оны тәне оттур сірдерге тиер суолу ийі тұпсары бұ тағағардар бүгінгі күнге тұйын бұпростара болар. Маны тұя сірін үліхіт жона ұлу салалтатын отчоттур мұннағар күске тұрорсалылар. Онтан ұрайонға бұ күгін хәтті үстен тақса сүйі атчата. Онуға күн бүгін тұхынча ағы сүстен тақса құрғыр мостақ ұрайонға бар. Онан білігін тейі тағы от әлжейті үлетік күске барықтақ, оққа бігеге тұхынча ағы сүстеке тоннаға заяп қалатығыд, бұ боллағына амма қаңалас нам онына бұ атын ұлыстарттан тағы үлі доғардақ бара тұрығыды. Онына бәлімден бұрын. Основной сүйі бүт өрі сұңғыр болар. Онынтың бүгін әлі комбикорум гранулированный от тиелік. Бір чинеті болдағына бігеге бүлітеғі өрі сүйі бүт приправаты 30 тоннынан тұрар. Онынтың бұл ұлақан масыналар кәлейлері барғылары болар. Онынтың егер керер болақ бұтынан әме ұлақан масынайынырын құрдық аңылды үлеті барықтақ, күйлет әңергер. Ұлысқы бұйылғы қыстық түхеді ұстық болар олықтақ салалты тұғы қағайсыватын сайынларыға болғымтатын ұрар болан, тұғы серін үләхіт жоны төбәқ санын атшаппат тұғығар тұғы бар күйі оғы ұран тұран үлелер. Оны тұғы ұлыр ұрайон бары мағығыннарығар бәе продукцията сылар кетші атыға тақса тұрара. Анна Василеваның кенде Колесов, Саха телевизията, Бүлі. Михаил Габышев атынан арға дойдулар искусстволары музейгар Джоппон Худохуниға Касусики Хокусай ұраты гравюра қартына татурда. Айыр күттақ кейі 19 сүйе бастықы ғарғар үгіхі айбыта тұппута, кені үләлергер Джоппон омық олығын іс жігін бұлан көрі қысып. Итенне іти дойду кәрі айылғатын кәлбітері барыта кәліқсі көрі оға. Катусика Хакусай, Япония художник тұрыптан арғаңы дойдыларға хамай білебет художник болар. Кенені атырды бұд айымне Канагаваға Улахан Долгунден аттанар. Канагава Улахан Долгун, он бұл күші арытығар қайылары, ұңғардағының ден гравюралар бір серия сарғылары болалдар. Серия ата Фудзи қайатын ұтталды көріңе. Фудзи қая Японияға самай атырбыт, самай бачуаттақ қая болы.
Национальный библиотекаға биллилер милиция генерал-майора Виталий Измиров ологун Латин Кепсир комиссар ден кинеге сүрәктеннем. Бу үләне сүриятчы Сурналыз Альбина Избекова хомуян бешәттетен тәһәрдә. Кинегеға Виталий Константинович туһнан доғоттырын ақтылара қартыскалара кирдем. Итенне кине судургута суох тоғуону сылларга бәрәдеге лохтурга үгү сыратын урбутун. Итенне Чечняга болбу жайга кине эрчи бит улаттара жүгэй белемне ахтарын көрдөр биттере ден ахтан санан астылар. Улахан юрила кын болла. Беги боллагана мен кине кебин комиссар ден кине кине сүяхти бит. Презентация лыбит. Виталий Константинович Тугнан, генерал-майор милиции, который бете рядовой должность как лямбаран генерал-майор был бы ки бете бе бе норм ки Тугнан ковсяна книга комиссар ден. Азия олар кис кыңга оню териячилере сурналыстары кытары көрүстүлөр. Күн сарсын оню вотун элөнө чостара айылга пары катыгар саган салгы жакускайга калыктырам. Оню вотун арылыр жону эстафетатын олимпийский чемпион Павел Пенигин салайы, кийин куракка эстафета Бегетовка намыт памытынниктан сагаланан баран Эллей Боатур муз дворыска тиен түмүктөне. Онтон салгы оню сүрүн вотун Кемеровской областка тарыктырам. Оттон оғыларға намыт народтар керділарынағы оңню, олыңню хүрбейс күніттен Кузбасқа сағаланы. Оту матандар хүрбекесі ғылаға 90 хүрбекі жылы заманды қорқа кәлігі. Бұ қорқаттан үгәскі күлбінің күрдік бұ эстепеті, оңню отын эстепететі болуға. Манаттан бұ болыр хері болдағына бұ Петр Бекетап памятниктен болады кирап улусаттан хағылан. Эллей Баатур ледовый дворец кылды текстер вот онда кунан барынча болукта хергер айныга 90 хүрбекке күнүттен Якутия хүрбет үөт ханалы фиригер тансуу ден саңа проект сагаланы манна уопсай 9 араси делер жон идетей битүн күттери кытта бастын болар ихин күрәхте хектерем билген паралар бу өрөбүлгө көрөчү жүлгөр тарыхтагын күлөрүн үйрөтөлөр. Брайка iki кыйлак бар болуга, бир параны жүлүр сүбө, оттон ikkihi көрөчүлөр коластан быхарыктырам. Брайек олуңу хүрбалта күнүгөр жери кас өрөбүлаксын кийе алтачастан көстүүга. Коластагын туга карады курату хос болор холбора биле үнгүлөгө биле 3000 теге керер коластаг пуллактарына манна алтаттан агыскадылы эфир көрсөтүрүн тухары кинилер бәйдерин хөбүлөбүт паралары гар коластарын тыктарын сүп бун уллагана бугурдук биле агаях Колахы, хомуй будикке баралар, бидейин гиндекке текинлер кийселер. Бу неделе устата жоннор кинлерге коластырлар, онна элбек колахы хомуй буд бара, салгы кытта барар. Манан сахасыр информационы бери сүрүн тахартын түмүктүбүн, салгы семсетыл берини көрөргүтүөрүн рабын, этенге болун көрсүү кадири. Төкүн болун арасыя оннарга аңдырдылар Украинадан алтан кийсидигер Европа айдуларын быхатчы үс бөлөк карары кап бастатан туран жарайдар дебит арасыяны кыян баглактар оно олтугар тох бар байына көмөнөн орорго онна калын катчыны кутарга тохтарын да карайбат тойдулар. Бу дойдулары Улуу Британия онна Польша халаялар манна өссө Прибалтика дойдуларын онна финнары эбек кап. Англичандар нөңө билден турар Америка күлөө көстөр Прибалтар, финнар, поляктар арасыяттан биле улахан психологический фобиялахтар ден урут кепсен турам. Украина кенне аны бие хорохтор ден куттаналар, поляктар онна литовестар хоторотаата алмаз атытын онна ядерный секторы хатчахтыққа ден этекилдер биттер. Чешскай телевиденияға аспыт неделяға Украина алжаммы танкаларын қайда хорумынны худжалларын тухынан сюжетон оран тахар биттар. Биле тыңчы 906-10 асыллаққа Чехословакияға Хебескай танкалар кийбиттерин кинилер өйдүү ханы кылжалар он олихин көмөлөхөлдөр. Олихин эмети жарайдар кеккелерин хаңаталдар дияккай. Иккис бөлөккө ортоордор дияккай балары кыржаас Европа дойдулары кийрелдер. Германия, Франция, Италия. Жиңер бу дойдулуктоктору халаятчыларыгар табылды баккалар оллар диякпи маарабын. Шоулс тааны болду, Макрон тааны болду, Байден кутургор хөрөнөннөр. Европа интерехин болбакка Америка
tuğdirinin hılcaktırlar. Ondan yüz bölükte hımna hırdar kireller, balar yüksün sanksiyattan cadayar Evropa cacağı doydular. Diyakka, Harvatiye onunla verin gidiye bağlılar. Harvatiye prezidenti Milanoviç Fotorotata intervü berirgar, sanksiyaya tuhkata tuhata huaktan epit, Harvatiye'a Ukraynistarı'nın helige veretlilerin bu kıyı utaran durar. Ondan Vengriye prezidenti Orban, Ukrayna isyan etten Amerika bayar tayar diyen ağastık eten turar. Vengirde toğun ette bırıhanlara sanksiyonu utaralılar ebit, bırabıtıstığa konsultasiyata ıbıttar, ikki yıbıha, ol onun onluk tümükleri ıbıttar. Bu manna 1 milyonda taksa kekıttı bıt. Kıtay Global Times diyen kağıt sosyologiçiskay ıytın orbıt, onunla Evropeyistler hülböz bırıhanlara Evropa'nın küyüsterinden bu konflikka tardan ereller diyenler kuttanmıttar. Anı anardara kirsi hodulgar Evrosoyuz ekonomikata aygırığa deneme hılıktılar evit. Sosa proska koruyda çoğutu tette bırıhına konflik bıyıl bağır bütüyoğun keteher evit. Ondan hübalta bırıhına Amerikanı batıgan Evropalar akarı politika ıtallar devitler. Asbıka Evrosoyuz ekonomikata hayda aygırağıtın tuğunan kemsen turabın, ol nehleyeneğe ca hanga, hangadı diyenir daha. Turukta oluqta Evropeyistler ton noktoruna hattaqtarına ere bidde hanalara onu bulaşık etdiği diktere diyen epidim. O çoğu bağır soruq sanksiyaları sımnatı diktere, oların itibarıda gün arsın bol bat, kırgığı konu tugar kıyı revollağına bolır. Anıskı belige körsü yok kaderi.